Сәлемен сүйікті оқырмандарым, бүгін инстаграмда хит болған картоп таяқшаларының рецептін қайталайтын болам. Менімен бірге болыңыздар, нәтижесін бірге көрейік. Каналыма подписка жасап, напоминанияға қойып, менімен бірге болыңыздар. Әртүрлі қызықты рецепттер, видеолар жүктейтін боламын. Әрине, видеоларға кіріп, лайк басып кетуді ұмытпайық. Олай болса бастаймыз. Картопымызды алып, жақсылап тұрып, сыртын тазалап аламыз. Бұдан кейін 4 бұрышты бөліктерге бөліп турап, крахмалын кетіру үшін салқын суға салып, жақсылап тұрып жуып аламыз. Рецепт осы видеоның астында толығымен жазылады. Жуып алғаннан кейін салқын суға саламыз да, содан кейін барып қайнатамыз. Картопымыз піскенше салмаларын дайындап аламыз. Өзіңізге ұнаған әр ірімшікті таңдауға болады. Осылай үкіштен өткіземіз. Картопымыз піскенін осылай шанышқының көмегімен біліп, одан кейін жеке ыдысымызға салып, суын сорғытып және еш түйіршік қалдырмай жақсылап тұрып езіп аламыз. Пюренің суығанын күтеміз. Одан кейін үстіне жүгері крахмалы және сырды салып, сонымен қоса шым-шым тұз саламыз да жақсылап тұрып қамыр жасайтын боламыз. Міне осындай әдемі қамыр шығады бізде. Заморозкаға арналған пакетиктарды немесе осындай жай ғана пакетиктарды қолдануға болады. Қамырды осының ішіне салып, кәдімгідей форма пішінін келтіретін боламыз. Ең алдымен қолымызбен басып ап, одан кейін оқтаудың көмегімен 1 сантиметр қалыңдықта осылай етіп жайып қоямыз да тоңазытқышқа салып қоямыз. 1 сағаттан кейін алып, осындай таяқшаларға жақсылап тұрып кесіп аламыз. Ең бірінші ұзын жіңішкелігі өзіңізге байланысты. Қызып тұрған майға бір-біртіндеп картоп таяқшаларын салатын боламыз. Барлығын бірге салып жіберуге болмайды, бір-біріне жабысып қалады. Сол себепті осылай жеке-жеке салып, әдемі қылдырып пісіріп аламыз. Соңында осындай өте дәмді, әрі жұмсақ, сырты қытырлақ картоп таяқшалары шықты бізде. Міндетті түрде қайталап көріңіздер. Егер видео ұнаса, лайк пен комментариямен білдіріп кетсеңіздер болады.